Бойыңа қуат, жүрегіңе жарық жігер беріп, өрге де, төрге де сүйрейтін ұстаздық асыл қасиет. Шәкірт санасына білім нәрін сеуіп, ел болашағының өрендерін тәрбиелеп шығару екінің бірінің қолынан келе бермейді. Бүгінгі басты кейіпкеріміз ұстаздар әулетінде тәрбиеленіп, білім жолын таңдап, осы салада талай жыл аянбай еңбек етіп, өңіріміздің білімін дамытуға өзіндік үлесін қосып жүрген Ғалымжан Алтынбайұлы асқаралы 60 жасқа толып отыр. Кішкентай ғана ауылда өсіп өніп, қаншама жасөспірімдерге білім бұлағының көзін ашқан арда заматты біреу білсе, біреу білмес. Ендеше, ұстаз деген ұлы есімді арқалаған, тамыры теренге бойлаған, үлкен шаңырақтың иесі Ғалымжан Мырзалының өнегелі өмір жолымен таныс болыңыздар. Бала күнінен мұғалім мамандығын ерекше жақсы көре білген Ғалымжан Алтынбайұлының саналы ғұмырында атқарған адал еңбегі ешқашан бағасыз қалмайды. 1961 жылы табиғаты тамаша Төлеби ауданындағы тау бөктерінде орналасқан Бейнеткеш ауылында дүниеге келген Ғалымжан Мырзалы жастайынан кітап пен қаламға құмар болып өсті. Әкесі Алтынбай Мырзалиев ұзақ жылдар бойы ұстаздық етіп, одан кейін білім ошағында директорлық қызмет атқарған. Қазақ ССР оқу ісінің үздігі атанған Алтынбай Мырзалиевтің ұлы Ғалымжан Мырзалы әке жолын қуды. Ол оқушы кезінен ақ білім мен өнерді қос қанатындай қатар алып жүріп, түрлі шығармалар жазып, ақындық жырларын да айтып жүретін. Өз мамандығына деген адамгершілік Ғалымжан Алтынбайұлының бойында бір күнде қалыптаса қоймаған. Бұл мамандыққа бала кезінде икемделген. Кез келген жанның саналы, ардақты азамат болып қалыптасуына оның бала кезіндегі арманы көмектескені анық. Менің осы жолды таңдауыма әкемнің ұстаған ұстанымы қатты әсер етті деп. Ол кісі тіл және әдебиет факультетін бітірген тіл маманы, батырларымыз туралы, Бауыржан Момышұлы, Мәлік Ғабдуллин туралы, жалпы ұлы тұлғалар туралы әңгімесі көп болатын. Соны кейін менде осы кісі сияқты болсам, әке жолына ары қарай жалғастырсам деген анық менің көкейімдегі мамандық таңдау сол бұрынғы 6-7 сыныптарда мен сол мамандық таңдауға өзім бел бола бастадым. Бір күні бір өлеңін ұрлап аудандық газетке басқаным да бар. Сөйтіп олар бас жіберіп, әкем, балама мынауың ұят болды. Бұл менің бұрын жарияланып қойған өлеңдерім еді. Сен жазасың ба, өзің жаз. Кен жазып көрші өлең деп. Сөйтіп не керек, мен аудандық газетке 5 сынымнан материал жаза бастаған адамын. Ұл тұрпағының ұғымтал болып өсуі ұстаздарға байланысты екені рас. Өйткені халқымыз мектеп табалдырығын аттаған әр баланың санасына мектеп екінші үйін, ұстаз екінші ата-анаң деген ұғымды сіңіріп келеді. Осы салада қызмет еткен әкесі өзінің ізбасары ретінде Ғалымжан Мырзалына адамзат алдындағы ең жауапты жұмыс болғандықтан елдің ертеңін тәрбиелейтін маман иесі етіп қалыптастыра білді. Менің есіме түседі, мен сол кезде 3-ші курсқа оқып жүрген кезім болатын медицина факультетінде. Содан ауылға бір кеп қағам, ол кезде Ғалымжан, по-моему, 10-11-дегі кезі шамас бала. Содан бір күні әкесі Алтынбай көкем, мен әңгімелесіп отырып қалдық, істеп отырып айтам мен. Ай, осы Ғалымжанды атын жақсы қойыпсыз дедім. Тегі ғалым болады дедім. Қайдан білесің деп маған айтып қалды. Мен айтам, байқамайсыз ба? Анау мұқият, анау кітаптарға да қарап жатып, мұқият бәріне зер салып жүр дедім мен. Бұл ғалымдарға стан болатын нәрсе деп. Ата көрген оқ жанар деп жатады ғой, шеше көрген том пішер дегендей. Сондықтан енді Алтынбай көкемнің ұрпақтары көбінесе сол мұғалімдік немен кетті ғой. Ал енді Ғалымжанға айтсам, 60 жас дейді. Не ол 60 жас дейді? 60 тал түс дейді. Былайша қылмақты. Әлі де бергеннен берері көп. Қазір жалпы жағы мектепте беріп келсе келесі ұрпақтарына береді.
Ғалым да, дана да, небір палуан да, патша да, барлығы ұстаздың алдынан өтеді. Өмірдің көшіне ілестіріп, сол жолда мол еңбек сіңірген осы жандардың үмітін ақтап, көрсеткен бағыт-бағдарын дұрыс түсінген шәкірт қана, білім шыңына шығар мақсатын дұрыс айқындай алады. Адамның адамшылығы жақсы ұстаздан деп, ұлы Абай айтқандай, мұғалім тәрбиесі мен өнегесі оқушының болашақ азығы. Бүгінде осындай дәрежеге жеткен бала Ғалымжан қандай оқушы болды? Бала, бес саусақ сияқты ғой, әрқайсы әртүрлі. Біреуін ұрсып оқытасын, біреуін түртіп оқытасын, біреуін басын сипап оқытасын. Ғалымжан енді кім біледі енді уағында жа жерде өзімізді көзімізше бұзықшылық жасамайды оны. Бұзықшылық жасағанымен аяған емеспін шындығында ол. Бұзықшылық жасағанымды. Менің көзімше ешқайсысы бұзықшылық жасамайтын. Жас кезінен енді мұғалім болғаннан кейін байқаймыз ғой. Келешекте осыдан бірдеме шығады ау деп. Ғалымжан енді жақсы оқушылардың қатарында болатұғын. Тәртібі де өзі. Бұл ғалымның әкесі Алтынбай ағайда мектепте завуш еді. Оқушысын меңгерушісі болған әкесі. Сол кісінің қолында істедік. Ол кісі де өте білімді, мықты адам еді. Әкесі Алтынбай Мырзалиев идеясы көп оқытушы, тәрбиеші, көзқарасымен ұқтыратын нағыз педагог, іскер басшы болды. Мұғалімдер мен оқушылардың білімді, мәдениетті болуын талап ететін. Көп оқып, тоқу керек деп отыратын ардақты ұстазға арнап, 2001 жылы Ыбырай Алтынсарин мектебінде Алтынбай Мырзалиевтің атына оқу кабинеті берілген екен. Ғалымжан Алтынбайұлының оқушы кезіндегі тарихынан сыр шертсек, мұғалімі Танагүл Тыныбекованың талапшылдығының арқасында барлық оқушылары қоғамдық жұмыстарға белсене араласып, спортты да, шығармашылықты да алып шықты. Солардың ішінде талапты жастан танымал ұстазға айналып, талай жылғы қажырлы еңбегінің арқасында құрметке бөленіп жүрген Ғалымжан Мырзалы жайында айтылар лебіз ерекше. Өзіміз бір сыныпта оқыған 11-12 ер баланың теңде екіге бөлініп ойнаймыз. Сонда Ғалымжан бір команданың жетекшісі, және біздің жағылы Досжан деген досымыз болды, құрдасымыз, ол бір команданың жетекшісі. Еш уақытта біз бір-бірімізден қалмай, ұтуға әрекет жасап, мінекей балалық шақ, қанша жылдар бірге ойнасақ та біз әлі осы күндер естен шықпайды. Қыстың күні тек қана хоккейді, ол хоккейге ешқандай бізде құралы сайман жоқ, ағаштан кескен, жақсы жаңағы ағаштарменен ойнап, қысқы каникулды да, жазғы каникулды да керемет өткізген балалық күндеріміз мінекей әлі есімізден кетпейді. Қызылордада студент болып жүрген кезінде елге келе жатырмын деген хабарын естісек, біз вокзалдан күтіп алатын күндеріміз болған. Біздің апайымыз Тыныбекова Теңгекүл деген апайымыз өте қатал, талапшыл. Сонсоң ол кісінің тапсырмасын орындамау мүмкін емес еді. Мінекей сондай қоғамдық жұмыстардың ортасында әсіресе мынау тіл байлығы жағынан көркем сөз оқу, тағы да бір қажеттілік жақтан Ғалымжанның әрине алатын орны жоғары еді. Себебі бұл осы сала бойынша сол бала кезінде өте алғыр еді. Менің құрдасым, 60-тан асқан досым әлі де сыр бермейтін, әлі де бойында талай күш жігері барын біз көріп отырмыз, сенеміз, бұдан да жақсы күндерді әлі болатынына мен үміттімін. Ұстаз есімі қашанда ұлағатты, ал осы ұлағат алып бәйтерек секілді жайқалған әулетте ұрпақтан ұрпаққа сабақтасып жатыр. Ұстаздар шыққан Мырзалиевтер әулетінде сол жарасымды үрдісті немерелері де жалғастырып келеді. Халқымыздың тәрбие тал бесіктен басталады деген тәмсілі осындайдан болса керек. Ағамыз Алтынбай өмірінің соңына дейін мектеп басшысы болып жұмыс істеп жүрген кезінде ол кісі де қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беретін. Талабы өте күшті болған. Ойын баласымыз, бірақ та ағамыздың берген тапсырмасы әдеби кітаптарды оқып, соның мазмұнын келген екен айтып бересіндер деп тапсырма береді. Барлығын егжей-тегжейлі сұрап, оқушылардың барлығынан соны талап ететін. Студент кезімізде
үйге қат жазатынбыз. Ол кезде почтадан қат жіберетінбіз. Сол қатымызда, егер қате болатын болса, онда сол қатемізді қызыл сиямен түзетіп, өзімізге қайтарып жіберетін. Содан тәлім алған ғалымжан да өзінің осы қазақ тілі мен әдебиетті сүйіп, осы салаға бет бұрғаны сондықтан деп ойлаймын. Адамның қалыптасуына орта әсер етеді десе, бірінші жанұяның әсері өте көп қой деймін. Өйткені әкеміздің кітапханасында өте бай кітапхана болатын. Оқып сусындап өстік. Соның әсері болу керек ғалымжан әкесінің жолын қуып филолог болам деп ниет қылды. Мені қарап отырсақ 60 жыл уақыт өтіп кетті. Бұл да болса мынау өмірдің жағы біздің ата-аналарымыздың салып кеткен дара жолының жалғасы деп түсінемін. Ата-анасы Алтынбай мен Бекзада анадан оқы, білім ал деген тәрбие балаларына тек жемісін берді. Ғалымжан Мырзалының ұстаз болып қалыптасуы Қызылорда қаласынан басталған. 1981 жылы білім қуып келген жас студент педагогикалық институттың қазақ тілі мен әдебиеті факультетінде 9 балмен түседі. Қазақ тілі пәндері арқылы өскелең ұрпақтың санасында әдебиет пен өнердің қалыптасуына өзінің ұлт жүрегімен ерен еңбегі зор ықпал етті. Алғашқы еңбек жолын Қызылорда қаласындағы нөмірі 7-ші орта мектебінде бастап, 1983 жылы Леңгірдегі нөмірі 2-ші Шоқан Уәлиханов атындағы мектебінде қарапайым қазақ тілі мен әдебиеті пәндерінің мұғалімі болып қызмет етті. 1989-1991 жылдар аралығында бір қолына оқушының санасы мен жүрегін, бір қолына қалам ұстаған Ғалымжан Алтынбайұлы аудандық Төлеби туы газетіне журналист болып барады. Баланың бойында өз тіліне деген махаббатын, сүйіспеншілігін қалыптастыратын ең алдымен туған анасы болса, екіншіден ұстазы. Ол қазақтығынан ұлттың жаны, тіл тазалығына да бейжай қарамады. Кез келген мұғалім бізде журналист болып кете алмайды. Ол енді елді білетіндігін, жердің тарихын білетін, тарихи танымдық дүниелерді көп оқитындығын, кітаппен өмір бойы серік болып өскендігін сөз ләмінен ақ, сөз саптасынан ақ белгілі болып отырды. Келесі ала жақсы әдетте жас журналистер хабар ошар жазудан бастайды бұл кісі. Бірден сараптамалық, зерттеу материалдарды жаза бастады. Оның азаматтығы сол, қазақи салт-дәстүрлерді, әдет ғұрыптарды жақсы білетіндігі, содан кейін өзі патриот ретінде таныта білді. Естеріңізде болса, 1989 жылдары тіл туралы заң қабылдана бастады. Бұл енді партияның соңғы тұяқ серпір кездері ғой енді. Колбиннің басшылыққа келіп, Қонаевтың кетіп, Колбиннің басшылыққа келген кездері. Бірақ сонда қазақ тілінің қалқаралық статус алуы, сол қазақиландыру, ресми қазақ тіліне құжаттарды аудару, сол қазақиландыру мәселесінде үрдісінде бұл кісінің қосқан үлесі көп болды. Жазған жарияланымдардың әрқайсынан сосындай ұлтшылдықтың, патриотизмнің сезімі аңқып тұратын еді. Совет өкіметінің өзінде де көптеген жерлерде бәрі екі тілді болып кеткен екен, екі тілді емес, тек қана бір тіл орыс тілінде жүргізілетіндіктен соған өзінің пікірімді, ойымды айтып жүретін. Өзіміздің ауданда, аудандық партия комитетінің қатысына кіріп, қазақ тіл қоғамы құру туралы ұсынысымды айтқан кезде, сол кезде партия комитетінің бірінші қатысы әртігерім Бектаев ағамыз еді. Егер сен соның аяғына дейін жеткізе алатын болсаң деген уәж айтты. Төлеби ауданы қазақ аудан деген болғаны болмаса, Леңгір қаласы сол күйіндегі қазақтың иісі шықпайтын
әлі де сол баяғы жүйемен келе жатқан бір қалалардың бірі болды. Шахтерлердің қаласы. Тек қана қара шаңыры екінші мектеп қана қазақ тілінде, қалған оқу орындарының бәрі, 8 оқу орын бәрі орыс тілінде болды. 173 көшенің 8 көшесі қазақша екен, оның ішіндегі Алтынсарин, Абай, Мәншік Мәметова деген көшелеріміз қаланың бір қиырындағы тар көшеге беріліп, осында біздің ұлттық мүддеміздің төмен қарай, кері кетуіне қарай біз өзіміз көмегіміз аямай жатырмыз деген кезде, сен ұсынып көр, мен депутаттарым қалай қарайды осыған байланысты деп. Шын мәнінде ол жүйе, Совет үкіметінің жүйесі тұғын, өте қиын болды. Сессияға қорықпай, батыл, мынау көшені Қазбек би көшесі, мынау көшені Төле би көшесі, мынау көшені Әйтеке би көшесі, мынау көшені Бауыржан Момышұлы атындағы көше деп тікелей депутаттардың алдында қоя білдік. Біртіндеп алғашқы қуанышымыз бір Новосроев елді мекенінде бір жай ғана ішкінің атындағы емес бір көшеден басталды. Сөйтіп жалғасын тауып әйтеуір қазақшаланды. Бұл өмірге келген пенденің үш түрлі міндеті бар. Біріншісі – ұрпақ өрбітіп, әулет санын көбейту. Екіншісі – ұстаздық етіп, шәкірт тәрбиелеу. Соңғысы – ілім-білім жинап, халқына қызмет ету. Студент Ғалымжан Мырзалы курстасы Базаркүл Мұхитовамен бір факультетте оқып жүріп, оқу ордасында өтетін шараларға бірге қатысатын. Соның бірі Қозы көрпеш пен Баян сұлу қойылымын сомдаған жұптың достығы махаббат дастанына ұласады. Алланың жазуымен отбасын құрған қос ұстаздың басты мақсаты жас ұрпаққа саналы тәрбие беріп, тұлға қалыптастыру болды. Армандары орындалып, екеуі де мамандықтары бойынша ұзақ жыл қызмет етті. Жүздеген ұрпақты тәрбиелеп, қанаттандырды. Өмір жолдары өнегелі өрілген ұлағатты ұстаздар бір ұл, үш қызды дүниеге әкелді. Перзенттері осы қасиетті қара шаңырақта өсіп өніп, барлығы бір-бір үйдің иесі, ұйытқысы болып отыр. Міне, осындай үлкен шаңырақтың балалары отбасылық дәстүрді жалғап, осы жолда жемісті еңбек етіп келеді. Мен де шыққан жерім мұғалім, әкем мұғалім болған. Жаңа айтады ғой, адамның хирургі мұғалім деген. Сондай бір керемет жақсы жерге келдім мен өзім. Оқыған, өскен, өнген жанға келдім. Жолдасым да сол әкесі сияқты, әке жолын қуды ғой, енді ол кісі де мектеп басшысы болып істеді. Бұл кісі де қазір Құдайға шүкір мектеп басшысы болып істеп жатыр енді. Мектеп басшысы болып істеуде оңай нәрсе емес. Бұл кішкентай жағы неден өзі баспалдақтардан өтті. Ер азаматтың абыройын әйел адам негізінде ше, барлығын жұмысқа да, жаңағы жолдастарына абыройлы болуда, елге беделді болу, ағайын туысқандардың арасында да бәрінде оған негізі ықпалы, әйелдің ықпалы көп тиеді екен. Менің күйеуімнің сондай анандай несі, мен қызығатыным мейірімділігі, бауырмашылдығы, маған жақсылық істеген сайын менің балашағама Алла Тағала береді дейді. Менің осындай өмір сүріп жатқаным, балдарымның осындай қызметте жүргені, балдарымның осындай абыройға бөленіп жатқаны менің маған жаңа келіп жатқан Алланың беріп жатқан сыйы деп бұл кісі сөйтіп айтады. Ұстаздық болмысынан еш ажырамаған кейіпкеріміз 2001 жылы Қаныш Сәтбаев атындағы нөмірі 4-ші орта мектепте директордың тәрбиесі жөніндегі орынбасары болды. Сол жылдары Ғалымжан Алтынбайұлы үшін әдістемелік жағынан нағыз шыңдалу мектебі болды. Газет беттерінде аудында біраз айтыстарға қатысып, мен бұрын ғалымның ондай айтыс өнерінен хабары бар екенін білмейді екенмін. Айтыс өнеріне қатысып, өзінің тамаша бір айтыскер ақын екенін дәлелдей білген азамат. Қазіргі 60 жылдық өз мерейтойына бір үлкен жетістіктермен келді ғой деп ойлаймын. Себебі ғалым басқарған мектептер біздің аудандағы дұрыс мектептердің қатарында. Қашан көрсең де мұғалімдермен бірге қызмет атқарып, мынау отбасы төмен жанұяларға көмектесіп, сол көмектескен маған әрдайым, сәке біз мынандай жұмыстар атқарып жатырмыз, ұжым болып мынандай игі шаралар атқардық деп айтып отырады. Ары қарай да еліміз үшін көптеген қызметтер атқарса деп тілеймін. 2001-2011 жылдары Момынай мектебіне басшылық еткен Ғалымжан Мырзалы үшін парасатты педагог, майталман маман атануы маңдайына жазған ең ұлы сыйы.
ойыма кіріп те шықпап ты. Мен басшы болады екем ау, ұстаздарды тәрбиелейім, шәкірттерді тәрбиелейім деген. Сөйте 2001 жылы осы бәйділі ағамыз жылқышиып, шақырып, сен момына орта мектебінен директор боп барасың ба дегенізде ойланбай барамын дедім. Сондағы енді жаңа көз алдында жүріп өткен көз алдындағы директор алдында солардың ұстанған ұстанымдарын мен ұстанып отыра келді. Әсіресе балаларды сөз құдіреті арқылы тәрбиелеп, ақындықтың қасиетін сезіндіру, көркем сөйлеуге талпындыру ұстаз алдындағы ұлы мұрат. Жүрегінің жылуын шәкірті үшін төккен ғалымжан Алтынбайұлының жүріп өткен сара жолына әркімнің де ризашылықпен қызыға қарары сөзсіз. Бізде Ангарата бастауыш мектебі, жалпы орта мектеп боп, жаңа мектеп салынған екен, сол жерге директор боп келгері бер, 16 жылдан бері қоян қолтық араласып, бұл кісіден директорлық жағдайда білмегендер сұрап, көп нәрсені осы кісіден үйреніп, мектептегі барлық жұмыстарды, мына білім сапасын көтеру, оқушылардың білімдері туралы барлық нәрсені осы кісіден үйренген. Бұл қалекеңнің өзі тіл маманы. Одан кейін мынау шығармашылықпен айналысып көп нәрселерді жазып отырады. Мен осы Facebook парақшасына көп кірем, қалекеңнің көп әңгімелері, өзіне де бір айтқам, осы мынау бір бет екі бет жазғаның бәрін жинақтай берсеңіз ертеңгі тарих болып шығады, дайын кітап болып шығады ертең. Шығармашылық табыс тілеймін. Бұл жерде табыстың ең үлкені оқушылардың жетістігі. Оқушыларыңыз биіктен көріне берсін. Оқушылар биіктен көрінсе, осы 6-шы мектепте аталады, биіктен көрінеді. Ғалекең негізінде жаңалыққа жаны құмар адам. Сол жаңағы қиыннан қиыстырып, жаңағы ізденіп, сол жаңағы бір ол ешкімде жоқ нәрсені сол ойластырып, былайша айтқанда фантазер дейміз ба, өз сол жері ойы ұшқыр бірден жаңағыдай ойына келе қалады да, соны жүзеге асыруға аянбай тер төгеді. Ол болады. Соның арқасында бәріміз әйтеуір көп нәрсені үйрендік, ұстаз десе де болады. Енді ол кісінің қазіргі істеп жатқан еңбегін, қызметін ел біледі. Аудан көлемінде, облыс көлемінде аты шыққан қазір атпал азамат ағамыз ретінде де әлі сол арамыздағы сыйластық, жақындық одан бері өршімесе ол толастаған жоқ. Әзірде сол ғалекең асқаралы 60 жасқа келіп жатыр екен, әлі де ат үстінде, әлі де тың қаншама игі істерді елімізге атқарады деп біз сенім білдіреміз. 2011 жылы Төлеби ауданындағы нөмірі 6-шы мектепке директор болып тағайындалғаннан бері ғалымжан Мырзалы білім беру саласының дамуына сүбелі үлес қосуда. Мұратына қағаз бен қалам арқылы емес, тәрбиелеген шәкірттерінің жеңістері мен жетістіктері арқылы жеткен ұстаздың ел алдындағы еңбегі ұшан теңіз. Оған дәлел көп жылғы жемісті еңбегі үшін 2020 жылы Қазақстан Республикасы білім беру саласының құрметті қызметкері атағына ие болды. Сөз өнерін меңгерген, тіл маржанын терген, қазақ тілі мен әдебиетін қызғыш құстай қорғаған ғалымжан Мырзалы тумасынан ұстаз болып жаралған. Бүгінгі таңда нөмірі 6-шы мектептің қол жеткізген азды көпті жетістіктері ұлағатты ұстаздардың берген білімінің арқасы. Ғалымжан Алтынбайұлының тағылым алып, сындарлы білім жинап, өздері үлгі тұтқан әріптестері дәл осы шаңырақта еңбек етуде. Жаңалыққа құштар болмысы, үнемі тынымсыз еңбектенумен жүретін ғалымжан Мырзалы ұстаздардың бойына да осы қасиетті құйып келеді. Білім алушылардың білім сапасын көтеру, мектеп бітірушіліктерінің ұлттық бірыңғай тест тапсыру нәтижесінде жоғары нәтижеге қол жеткізіп, оқушылардың аудандық, облыстық, республикалық кезеңдерінде зерде ғылыми жоба жұмыстарын қорғау барысында ақыл кеңестерін беріп отырады. Ғалекеңнің көшбасшылық қабілеті өте жоғары. Көркемөнерді байқауының аудандық облысы кезеңінде 4 жыл қатарынан мектеп оқушылары бас жүлдені жеңіп алды. Көптеген игістердің басында жүретін ғалымжан Алтынбайұлынан әлі де алатын үлгі өнеге баршылық.
білімнәрі бастаушыта демекші, бастаушысынып мұғалімі болып жұмыс атқарғаныма да бейіл 38 жыл болыпты. Осы жылдар аралығында білікте де білімді, мектеп башыларымен бірге оқушыларға сапалы біліммен, саналы тәрбие берумен, жеке тұлғаны қалыптастыруда шығармашылық ізденістер барысында бірталай жұмыстар атқардық. Сондай бірегей тұлғалардың бірі біздің мектеп директоры Мырзалы Ғалымжан ағайымыз. Ағайымыздың көшбасшы ретінде де ұйымдастырушылық қабілеті өте жоғары. Ұстаздықпен қатар өмір тіршілігінде де бағыт-бағдарын беріп отырған Ғалымжан Мырзалы 60 жасты да алқымдады. Бүгінгі мерейлі мерекесімен құттықтап келгендердің қатары шексіз. Ғалымжан құдама айта тілегім 60 жасымны ердің жасы дейді, құтты болсын. Құдаласқанымызға 2017 жылдан бері, үшінші ұлға қызын алғанбыз, қарлығашты келінім. Тағдырға байланысты ұлдарымыз бен қыздарымыз бір-бірінің жаңағы көңілдері қалап, мені құзалы болдық. Алда белестері бар алатын. Солар белестерден өте берсін. Жас кезімізде мектеп тоқып жүргенде де танысқанбыз. Одан кейін 80-ші жылы институт оқыдық. Институттан кейін жаңағы 85-ші жылы институт бітірдік. Одан кейін мектепте мұғалімдік бастадық. Мұғалімдік бастағаннан кейін білім бөлімінде істедік. Содан бастап бұл кісімен таныспыз. Қазір міне 40 жыл болды, әріптес болып келе жатырмыз. Бұл кісінің жаңағы сол жылдардағы істеген жұмыстарының бәрі көз алдымызда. Бұл өте өзінің іскерлік жағынан, адамгершілік жағынан, біліктілік жағынан, педагогикалық іс-әрекет жағынан өте жақсы білеміз. Бұл жерде талай басшы болды. Осы Ғалымжан келгелі бері бұл мектептің жаңағы оқу тәрбие жұмысында ілгерілік байқалып отыр. Енді бұл жерде үлкен, келешекте үлкен мектеп салу жоспары бар. Бұл Ғалымжанның әріптесімізді директорлар корпусының президенті етіп тағайындағанбыз. Кеше ғана біз директор корпусынан өте үлкен іс-шара атқарып, жетім жесірлерге, аз қамтылған адамдарға бір қарамал атап сойып, оның бәрін етін жетім жесірлерге Рамазан айында таратып бердік. Соның бәрін ұйымдастырып жүрген осы Ғалымжан әріптесіміз. Тәуелсіз ел атанып, төбемізге ту тігіп, тіліміздің мәртебесі артып, әлемге атымызды танытып жатқан кезеңде Ғалымжан Мырзалы отанға деген махаббатын ұмытқан жоқ. Туған елге деген жұдырықтай жүрегі, сол шексіз махаббаты ел үшін елеулі бір еңбек жасауға алып келді. Оған себеп қазақ халқының біртуар ұлы, мемлекеттік рәміземіз тудың авторы Шәкен Ниязбеков. Ғалымжан Алтынбайұлы ту авторының мемлекетімізді дамытуға, оның рухани мәселелеріне қосқан үлесі туралы насихат жұмыстарын үнемі жүргізіп отыру азаматтық міндеті екенін айтып келеді. 2021 жылдың наурыз айында Айғақ телеарнасының түсірілім тобымен бірге Ғалымжан Мырзалы Жамбыл облысына барып, Шәкен Ниязбековтің 85 жылдық мерейтойы қарсаңында оның атын мәңгіге қалдыру мақсатында туған елінде ту тұғыр ескерткіші бой көтерді. Мен шықтасам түсіме де кірмеген Шәкен Ниязбек мен туыс екенін, туысым екенін сөйтіп, мен ойламастан бірден қандай жағдай болмасын көлемді ел танитын шығарма жазуға көмектесем деп. Не керек, басын бастап Байбатыр деген ағамызбен сөйлесіп көрдік телефонмен. Бір енді керемет ақпараттарды бере бастады. Амангелді деген ағамыз, ол кісі де жақын туыс, ол кісі жақсы Шәкен туралы, Шәкен ағамыз туралы ақпараттарды бере бастады. Сөйтіп ол Жамбылға менің сұхбаттасуыма сондай азаматтарым баруыма тура келді. Пірімқұлов Сейділла деген ағамыз хабарласып, сен егер жазатын болсаң, Зейнеп Ахметовадан көп нәрсені ала аласың деп. Шәкеннің Бауыржан Момышұлы туралы ескерткішті қалай салды, қалай оны өмір дүниеге әкелді, қалай ұқсатпай әкелді, осының бәрін осы Зейнеп Ахметова апамызбен ақпараттар алдық. Енді Шәкен Ниязбеков пен Бауыржан Момышұлының арасында бір ұқсастық болды, жақындық бар. Бұл Бауыржан Момышұлының жақын қарындасы кімнің туған шешесі болды. Шәкен Ниязбековтің мен екеуінің арасында байланыс осы екен. Жазылған жайға үн қосып халыққа танымалдығы болу үшін көп кешіктермей газет бетіне шықты. Шәкен тану ғылымына ойысу керек сияқты.
өйткені Шәкенің әлі біз білмеген сан түрлі өзінің еңбектері бар. Осылар зерттеу, зерделеу, оның суреттердің сырын ашу, біздің келешек ұрпақтың мақсат сияқты. Егер мүмкін болатын болса, бұл зерттеу жұмыстарынды мен ары қарай жалғастырып, облыс республика жұртшылығына таныстырамын деген ойдамын. Жахандану заманында ұлттық бәсекеге қабілетті болудың көрсеткіші білім деңгейімен өлшенеді. Бұл мәселені шешудің кілті ұстаздардың қолында. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев болашақта еңбек етіп, өмір сүретіндер бүгінгі мектеп оқушылары. Мұғалім оларды қалай тәрбиелесе, Қазақстан сол деңгейде болады. Сондықтан ұстаздарға жүктелген міндет ауыр деген еді. Ұстаз болу жүректің батырлығы деп бағалауға болады. Егер сіз мұғалімге адал болмасаңыз, тура жұмыс істей алмасаңыз, онда сіздің құныңыз бір тиын. Егер мұғалімнің іші жан дүниесі түсініп, оларға әділ қызмет етсеңіз, оларда өзіндік түйсіктері болады түсінетін. Мен осы мұғалімдерді ренжітпеуге, яғни оларды енді жалпақ шешейлігі емес, көңілдеріне тиіп кетпеуге аса мән беретін. Құдайға шүкір, қазір 20 жылдан асыпты мектепте басшылық жасап жүргеніме. Яғни коллективте бірде бір сіз маған қиянат жасадыңыз, сіз маған ондай жасадыңыз деген ұстаздарымды көрмеппін. Енді қайта бірлесіп жұмыс істеудің арқасында қазіргі біздің бітірген оқушыларымыздың арасында түрлі мамандық иелері, қазір ел басқарып отырған азаматтарымызды осы қазір біздің қоғамымыз өзінің үлесін қосып жатыр.